Ал енді сол алғашқы наурызымыз әрине сол кезеңде қалай тойланды? Менің есімден жалпы сол біз енді Алматыда болдық қой, кезде жер жерде Қазақстан барлық жерінде бәрі тойланып жатты. Бұл қазаққа бұны бұлай тойла деудің керегі жоқ еді, өйткені бұны білетін адамдар көп еді ол кезде. Сосын жастардың өзі де осы дүмпуменен алғаш бұны осындай тойланайын деп жатыр дегеннен кейін ақ біздің мына журналистерге рахмет, осылар өзі жаршымыз ғой, біздің жақсылықтың жаршылары. Осылар жалаулатып бүкіл архивтің қағаздардың бәрін көтеріп, қалай тойланады, не істеу керек бүгін, соның бәрін жариялап бітті. Солардың бәрі істелді. Мәселен, мынау өз басым мен Алматыда болдық, сол кезде Алматыда үйде адам қалған жоқ қой деп ойлаймын. Бәрі жадырап, дейсіз ғой. Бәрі жадырап көшеге шықты солардың. Енді мына өзге шығыс елдердің бәрі 21 күн тойлайды. Біз неге 22 күн тойлаймыз? Иә, мен де сол қызықтырады. Иә. Бұл мәселен енді шынын айту керек, білмеймін қазір енді мына жоғары билік жақта інілеріміздің қатынастары қалай екен. Ол кезде біз отырып алып осы екеу-екеу үшеу отырып ашық пікірлесетінбіз. Өз ойымызды, білгенімізді өткізуге, пікірімізді өткізуге, айтқанымыз жеткізуге тырысатынбыз. Мен енді көбіне өзбек әліменен бірге қызметтес болдым ғой. Құдайға шүкір осы шешімге келдік. Келгеннен кейін ал енді бұны қалай тойлаймыз, бұны қай күн тойлаймыз дегенде өзекең-өз этнограф қалмайды ғой, бір жағы үлкен қайраткер. Ол кісі қасарысып отырып алды. Мен айтамын, енді өзекең жұрттың бәрі 22 күн тойлап отыр ғой, енді біз елден ерекше не керек? Ой, божымай, сен өзің бір қызық адам екенсің ғой деп мені кішкене кінәлап қояды. Сол ей, наурыз мына күн мен түннің теңелетін уақыты, күні 21-нен 22-сіне қараған түні деп. Сөйтіп енді ол кісі бір жағы жасыл күн, бір жағы қызметте жоғары, сонымен ол кісімен келістік та мына өзге елдер, ол біздің қыңырлығымыз емес, мүмкін өзбек әлі ағамыздың айтып отырғаны да дұрыс, 21-нен 22-сіне қараған түні наурыз келеді құдай қаласа. Содан бері 22-сі болып кетті. Ал енді оны жақында бір мына біздің қаламыздың әкімі Иманғалиімізбен бір әңгімелескенімізде бір сөзінді айтып қалды. Елбасы айтады, президентіміз мынау өзі біздің Қазақстан жерді үлкен, бұл мәселен мынау арқа жақта наурыздың 22-лерінде күн суық болады деп айтты деп. Оны осыны созсақ қайтеді бір айға деп. Ол кісі енді есіне түскен болу керек деп ойлаймын. Сол кезде үкіметтің қаулысы да шыққан. Бұл енді өзбек әлінің ұсынысы бұл. Өйткені оңтүстікте бізде бәрі көгеріп, көктем, жер, бүкіл бәрі табиғат оянып жатқан кезде мына жақта сіресіп, қар жатады, мұз жатады. Мен мәселен мына Есілдің жағасында тұрам, жылда күнделігіме жазып қоямын. Мына Есілдің мұзы, Есілдің мұзы сәуірдің 17-сі мен 21-інің арасында ериді. Сондықтан оңтүстіктен басталған той бір ай той болсын. Мына Қазақстанда мына 22 сәуірдің арасы, 22 наурыз бенен сәуірдің арасында тойлайық бір ай деген шешім болған. Енді оны қазір біреу қабылдап сақтап жатыр, біреу сақтамай жатыр. Жалпы мен мынау осының шығыста дана жылы олардың кейін осы сәуірде де тойлап жатқанын есіме түсіп отыр. Бұның ешқандай айыбы жоқ деп білемін. Біздің Құдайға тәубе, қазаққа осындай байтақ Алла тағала жер берді. Сол жеріне байланысты Құдайға тәубе кең құшақ берді, кең пейіл берді. Осыған байланысты біз мынау далада жадырап жұрт жүре алмайды. Бұл наурызда арқа жарқа болып неше түрлі сұмдық ұлттық ойындар болу керек, үлкен сән салтанат болу керек. Сондықтан осы президентіміз ана Иманғалиға дұрыс айтқан екен деп отырмын. Мен айт, бізді айттық, түбі осыған келуіміз керек деп. Дұрыс айтасыз. Енді Мырзатай аға, соңғы жылдары біз осы наурызды былайша айтқан бір декоративті түрде тойлап бара жатқан жоқпыз ба? Жаңағы бастапқы мағынасынан қол үзіп қалған жоқпыз ба осы наурызды? Иә, мәселен енді біз оны көргеніміз жоқ қой, бірақ әйтеуір халық айтса қалып айтпайды дейді. Ол енді бұл күн мен түн теңелгенде ол өз алдына
қан мен қара теңелетін күн дейді ғой бұл. Мәселен, құл құрықтан құтылады деп сол кезде соған айтқан. Баяғы замандарда, мәселен, хан патша біздің мына осы Наурыз тойлайтын шығыс елдерінің патшалары сол Наурыз күні бір күн тағын босатып береді екен. Ол тағын босатып бергенде мәркел тағын отыр, сен осы ел биле демейтін болу керек. Сол кездерде балаларын әкеп ұрым қылып, таққа отырғызып, қанның сарай кегінен ашылады екен. Енді мен мәселен дәл бүгін біздің президентімізде өзінің кабинетін ашық қойып тағын босатып берсін дейін деп отырған жоқ. Мәселен, мен баяғыда 1986 жылы Прагада болдым. Біздің Совет одағының кезі ғой. 1986 дейін ма? 1976 жылы. Сонда бір күні, жексенбі күні Праганың жаңағы Чехияның президентінің сарайының бәрі ашық болады екен. Ел аралап, тағын да көріп, бәрі кеңінен сөйтіп аралап жүреді екен. Мен ойлаймын, тәуелсіздің заманы ғой, сондықтан бізде мына кей жерлерге тас қылып салмай, кеңірек ашып, халықты жақындатып, өзіне тартып, осын жасау керек. Біз осының кішкене мазмұнынан кетіңкіреп бара жатырмыз. Мына енді билікте азаматтар бар ғой, президент солардың бәрін халыққа қызмет етеді, ақылы жетеді, халықтың көкейіндегісін табат деп қойып отқан жоқ па? Соның орнына кейде қардың ашатыны, әлі күнге дейін бәрі жаңа кішкентай піштірілген бала сияқты, бір балабақшаның тәрбиеленіп жүрген кішкентай бөбек сияқты, президенттің тапсырмасы бойынша дейді. Министр деген облыстың әкімі деген үлкен қайраткерлер. Сондықтан олар біздің әр облыстағы әкімдер, мына біздің әрбір министрлікті басқарып отырған министрлер осы той жандандырудың, мазмұнын байытудың жолдарын іздеу керек деп ойлаймын. Енді сондай бастамалар қолға алынып келе жатқан секілді, мәселен, мен осыны айтайын деп едім. Ол тек қана ол мәселен облысты, бір ғана облысты айтпай. Мен осы мынау осы ана жылдар бір рас бас 1986 жылдан кейін біз қазақ жылқы мінезді ғой өзіміз. Ой шулап біз мына ойдағырда қазақтарымыз бәрі мына оңтүстікте қазақтарды күстәнелеп шыға келді. Ой, ақша, пәлен, түлен деп ол ақша бүйте аузыңдашып отырсаң ақша келмейді ғой. Ақша табанақ маңдай терге келеді. Оңтүстіктің қазақ еңбек ете алатын ел. Сосын енді қазақтың қаймағы бұзылмай отқан жер оңтүстік қой енді, Құдайға тәуба. Біздің қазақшылығымызды осы уақытқа дейін тәуелсіздіктің қолына сақтап әкеп берген оңтүстік. Әйтпесе біздің арқа жағы түгел одан айырылып болған еді. Айтпай немене. Ал енді қазір осы кейінгі 1-2 жылдан бермен қарай оңтүстіктен бір сондай жақсы леп келді бір. Әлгі алтын күрек деуші еді мына көктемнің алғашқы лебін. Сондай бір әдемі алтын күрек келді. Ол 9 күн тойлап жатыр. Олар 9 күн тойлағанда әлгі мәре сере Құдайдың күні күнде көжішіп, жылқы сойып не емес, қой сойу емес. Олар әрбір күнін қазақтың сол өміріне керекті, қазақтың тіршілігіне, қазақтың көңіл күйіне керекті нәрселерді істеп жатыр. Әр күні тақырыпқа бөліп, соның бәрін жұмылып, бір күні игілікке, бір күні мәселен ынтымаққа, бір күні жаңа қайырымдылыққа деген сияқты осыны арнап жатыр. Мен осы былтыр ма алдыңғы жылы естідім, осы парламентте біздің біраз інілеріміз осыны көтеріпті. Осыны біздің Қазақстанға таратайық деп. Осы жақсы дәстүрді Қазақстанға таратудың қандай қиындығы бар екен деп ойлаймын да осы күнге дейін. Әсіресе біздің арқа жағына керек бұл. Ал енді мен бір мысалды айтайын тағы. Талай жыл облыс басқарған кешегі Қазақстанда тәуелсіздік алғаннан кейін сенаттың тұңғыш төрағасы болған біздің Өмірбек Байгелді дейтін ініміз бар. Мен өз кішкентайымнан бірге өстім. Кейінгі жылдары сондай бір әдемі жолға түсті. Ал міне ұмытпасам биыл 9 жыл ма 10 шақты жыл боп қалды. Жылда Наурызда ол кісі бұл жерде болмайды. Ол кісі сол оңтүстікте Қазығұрттың етегінде Қайберен қырықшылтығының басында барып жылда ақ түйе сояды. Ақ түйе сойып осы мына Наурызда ары бері дүниеден өткен ол аруақтардың, үлкен кішінің бәрін арнап Құран оқытып бата қылады. Меніңше бұл да бір жақсы
бір бастама дейсіз ғой. Бастама деп ойлаймын. Түсінікті, Мырзатайға енді осы айтып отырған игі дәстүрлеріңіз бүкіл қазаққа жайылсын. Наурыздай ұлық мерекеміздің қадір қасиетін қазақ жыл өткен сайын түсіне берсін және мейрамның жаңағы маңызы арта берсін деген тілек білдіреміз. Сізге де осы Наурыз мейрамы құтты болсын. Еліміз жақсылықтан жақсылыққа жете берсін. Рахмет келгеніңізге. Құтты болсын мереке. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.